Мемлекеттік грант өз кәсібін бастауға ниетті азаматтарға мол мүмкіндік. Жұмыссыздықтың алдын алуға бағытталған жоба аясында әлеуметтік осал топтар мен көп балалы отбасыларға басымдық беріліп отыр. Ақбұлақ ауылының тұрғыны көп балалы ана Гүлназ Азиятулина өткен жылы жемшедегі отырғызуға және мал басын көбейту үшін арнайы оқып грант алған. Бүгінгі күні шағын дүкен ашып өз ісін жолға қойыпты. Я как многодетная мама. Мені көп балалы ана ретінде ауылдық әкімдікке шақырды. Бизнес бастау бойынша оқып, грант алуға болатыны жайлы айтты. Оқып шығып, өзімнің бизнес жобамды қорғадым. Маған 1 225 000 теңге ақша берді. Оған ірі қара мал, жеміс-жидек ағаштарын сатып алдым. Ал ботагөз көп тілеуі болса, мемлекеттің қолдауымен қой сатып алған. Ол бұған дейінде төрт түлік түлетіп отырған жан. Алдағы уақытта кәсібін кеңейтуді жоспарлап отыр. Акиматтан естілет, алып отырған кісілер бар, со жағынан естілет, содан естіп, соған қатысып көрсем деген ой болды, содан қатыстым. 1 380 000 алдым, 30 бас қой алдым содан. Алдағы жоспарларыңыз қандай, қазір қанша мал ұстап отырсыздар? Жалпы енді өзіміздің осындай уақыт-түйек малымыз бар. Алда жалда енді дамып нетіп отырсаң, жұмысшы алған ойым бар. Мемлекеттен берілетін гранттарды кімдер алалады? Аудамызда бұл жұмыстар қалай іске асып келеді? Бұл туралы мамандардан сұрап білдік. Қатысылатын адам жұмыссыз болу керек, және жеке кәсіпкер болу керек. Соған қосып санаты болу керек. Бұл көп балалы отбасы, аз қамтылғандар, мүгедек бала тәрбие отырған аналар, асыраушыдан айырылып қалған отбасы болса, қандас деген сондай санаты болса, сол біздің мемлекеттік грантқа қатыса алады. 2023 жылы айтып кетсек, 64 адам қатысқан, 58 миллион игеріліп. Биылғы жылы аудамызда грант алушыларға 59 миллион теңге ақша бөлінген. Өтінімдер 1 сәуірден бастап қабылданады. Өтепберген Қарасай, Марат Шумағалиев, Ақжайық, Ақпарат.